Сәлеметсіздер ме? Қазақстан бойынша Сайрагүл Сауытбай жайында үтін үлкен-үлкен саяси баға, неге ауып кеткен бір қазақтың қызы бар ғой, Қытайдан қашып келген. Сол қазақтың қызы өз атамекенінен пана таба алмады. Қазақстан мемлекеті оған азаматтық бермеді, босқын мәртебесін бермеді. Сонда бұл неліген өкімет? Бұл өкімет тек қана Назарбаевтың өз қалтасы ма, бұл қазақ деген ел оның қалтасы ма? Кого хотел принял, кого хотел не принял. Әше біздің мемлекетте бірде бір қазақтың өміріне гарантия жоқ. Енді анау Қытай жерінен келген қазақтың қызы босқыны Қазақстаннан босқындық сұрады, азаматтық сұрады. Оны сары саланға салып тиітінде қазақтың келіншегін сонша жылатты. Ал енді қараңыздар, кеше Сайрагүлге 10 кірісіп Швецияға алып кетті семьясымен, бала-шағасымен. Сонда Қазақстан мемлекетінің абыройы не болды? Біздің абыройымыз не болды? Ел ретінде абыройымыз не болды? Бір шырылдаған қызымызға бір азаматтық бере алмасақ, босқын мәртебесін бере алмасақ, даже босқын мәртебесін бере алмасақ, тікелей азаматтық беру керек болатын. Оның екі баласы мен күйеуі Қазақстан азаматы. Ал кетті, он кірісті, оның қарамай сен, оның визаңды бересің бе, бермейсің бе, самолетпен келді де алды да ұшты да кетті болды. Ертең біз мына Серікжан Біләш, біздің қандасымыз, қандай білімді батыр азамат, оны да үй қамағына қамап қойды. Оған да оны кірісейін деп жатыр. Уже ана күні Америка айтты, алып кетеміз деді. Но Қазақстан Қытайдағы, ой, Қытай деп тұрған шетелде отырған қазақ ағаларымыз, үлкен-үлкен беделді ағаларымыз айтты, жоқ. Қазақстан үкіметі оны соты ақтау керек. Оны ақтап шығартамыз. Америка айтты, жоқ, біз алып кетейік. Оны Қазақстаннан қашқан, Қазақстаннан шыққан қайыр болмайды оған деді. Соңына шейін күту үшін отыр ол кісілер. Қазақстанның соты өзі ақтайды оны деп. А если Қазақстан оны мына тергеу сотқа шейін ісін жіберсе, онда Америка келіп қайтадан оны қайтадан келіп алып кетеді. Келеді де алады да кетеді Серікжан Біләшті. Сонда Қазақстан мемлекетінің қандай беделі, қандай абыройы қалады әлемде. Сонда қарап отырсаңыз, қазіргі неде біз сайлау, сайлау деп шулап жатырмыз, мына биліктен шаршадық, сөйттік биліктеп отыр. Әй, осы сайлауды немнеге бытышын шығарып тастамаймыз онда? Халық қой бәріне қожа. Болатын, болдырмайтын халық сол сайлауды. Ал шыққын тоғызында сайлау болмайды, болды, все, отвали черешне. Халық неге бір жұдырық болмаймыз? Неге қазақ өзімізді өзіміз біреуге келеке мазақылық қойдық? Мен соны түсінбеймін. Сонда мына Сайрагүл кетті, бүткіл әлемнің алдына Қазақстан масқара болды. А енді Серікжан кетеді, одан да масқара боламыз. Одан кейін санкциялардың көкесін сол көзе жаудырады. Қазақстанның өкіметі жаудырған санкция деген, ол қазақтың басына жаудырған санкция деген. Сонда не боламыз? Бір тілім нанғаздар боламыз. А ондай саясаткерлердің қажетіне, ми істемейтін саясаткерлердің, әмбе өзінің қанына, өзінің қазағына қан жанашымайтын ондай өкіметтің қажетіне. Енді қараңыздаршы, ана Тоқаев оңда басқарды, анау болды, ақ болды, жарайды өмір оңда өтсін, анда өтсін мұнда. Если ты являлся представителем ООН, еще басшысы болдың ООНның, неужели сен Сайрагүл мен Серікжанға кіріспедің? Сенің ООНда авторитетің бар, беделің бар. Мына ООНда отырған деп айтады, сен ойлама, өкімет неге ойламайды? Ей, біз ана ООНда басқарып отырдық, мынауымыз ят болар деп. Тоқаев неге соны жасамады? Неге соны бәрін тоқтатпады? Басқасын қойғанда. А енді міне, бетімізден былш етіп батпаққа құлады Қазақстан. Сонда ондай Тоқаевтың, ондай өкіметтің қандай қайыры бар? Қазаққа пана болмаған өкіметтің қажеті не? Жылаған, сорлаған қазақ, үйі жоқ, тамағы жоқ, жұмысы жоқ. Жоқ, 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 жоқ. Қазаққа тек қана бір жоқ деген ғана сөз бар ғой, маңлайына таң бар етіне жабылған. Не бар Қазақстанда? Ұры қары бар, өтірікші бар. Тек қана өте жағымсыздың заттардың бәрі бар, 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 бар дейді. Адамға керек заттың бәрі жоқ, жоқ, жоқ дейді. Сонда Тоқаев та болсын, кімі болсын, қажетіне өкіметте отырғаннан ешқайсысын сайламау керек. Өмірге өзгеріс керек.